тоғыз күн бәлшелеп шыққаннан бастап, кәдімгі суға түсіргенде бала болып, кәдімгі ана басқа балаларым жүргенде тұрғанда тыныш жасай береді. Бұл кәдімгі аяғын сермеп, кәдімгі адамның өзіне қарай жылжырай. Былай суға түсірген кезде адамға қарай қолын беріп, ана басқа балаларым жасай береді ғой. Бұл кәдімгі сергек туғаннан бастап. Сонда айтатын барлығына, әй, мына ана басқа балаларға қарағанда мынау кәдімгі бір пысықтығы туғаннан бастап белгілі болды. Бірдеңені айтса да соны тыңдап, ары қарай сөзінің түбіне дейін сұрақ қойғанда да, апа, мынау солай ма, мынау дұрыс па, мынау дұрыс емес па деп кәдімгідей сөзді түсінікті сөйлейді. Одан кейін мынау музыка бірдеңе шықса, соны аяғын кәдімгі әкесі де сөйтетін туған кезде аяғын бүйтіп. Тура болды, әкесі де музыкаға жақын өте. Гитара, домбыра бәрін тарта береді ол, бірақ мына көптің алдында сөйлемеген ғой, менен кейін біртүрлі ұялып тұр. Және әрбір үш жастан бастап, әрбір дыбыс музыка шыққан кезде бұл соған көңіл бөліп, соны тыңдап, соны бір нәрсені үйренейін ба, соны осы жетіп үйренеді. Енді қазіргі таңда музыкадан бөлек өзі білімге құштар. Өзім ұстаз болғандықтан, өзім шәкірттерімнен өздерінің осындай қылықтарын көргеннен өте қуанамын. Ол өзі менің жиенім болып келеді, бірақ бәрібір ол жиені мені тәтесі ретінде қабылдағаны, менен ұстаз ретінде де қабылдайтыны маған өте оңай. Өйткені ол маған қонаққа келген кезінде, мысалы басқа оқушылар демалыс кезінде демалайық, мысалы саябаққа басқа жерге барайық деп сұранады ғой. Ол керісінше маған тәтем мысалы сабақ оқығанды ұнатамын. Осы қандай болсын уақытымыз болса, осы сабаққа жұмсасақ деп, мысалы есіме түсіретін болсам, былтырғы жылы біз менің үйіме келген кезінде күніге бір диктант, бір шығарма, бір мазмұндама жазып, өзіне мақсат қояды да, мақсат қойғаннан мақсатына жетуге өзінің сондай зор талабы бар. Сондай қылықтары өте ұстаз ретінде ұнайды маған. Сол онымен қоса, қосымша өнері өте көп, жан жақты десем болады. Менің жанымда отырған өте дарынды бала Мұқатай Айсұлу. Айсұлу, скрипканы серік еткеніңе қанша жыл болды? 3 жыл болды. 3 жыл. Демек, сен бастауыш сыныпты бітіруге жақынсың, солай емес пе? Иә. Иә. Бағаң қандай мектептегі? 5. Барлығы 5 па, дерлік? Музыкада, жалпы пәндерде? Иә. Оңай емес шығар, иә? Бәрін 5-ке алып жүрген. Иә. Скрипкаға қанша уақыт жұмсайсың күніне? 1-2 сағаттан. 1-2 сағаттан. Өзің дайындаласың ба, әлде ата-анаң сені дайындал Айсұлу деп отыра ма? Жоқ, өзім дайындаламын. Өзің дайындаласың. Ал жалпы пәнге неше сағат? 2 сағаттан. Сабақты тез жасайсың ба? Иә. Скрипкадағы ең өзіңе ұнайтын қай шығарма? Вальс. Кімнің вальсы? Авторы кім? Чайковский. Чайковскийдің вальсы ма? Есіңде ме? Иә. 1-2 тактысын ойнап берші бізге. Қандай керемет. Бұл бар ғой, иә, Айсұлу. Балалар альбомына арналған шығарма ғой, иә? Иә. Ой, қандай керемет. Осы шығарманы жаттау үшін қанша уақыт керек болды саған? Мен тез жаттаймын шығармаларды. Неше күнде? Бір күнде. Бір күнде ғана жаттап аласың ба? Нағыз талант екенсің. Керемет. Браво. Браво. Ал енді жаттау бір, сахнаға шыққан кезде соны қобалжып жоғалтып алатындар бар. Сенің қандай қасиетің бар өзің жинақтауға? Не көмектеседі қобалжымау үшін сахнада? Маған апайым қобалжыма деп айтады, сосын мен өз өнерімді әлемге танытам сөйтіп. Сахнада қобалжымаймын сөйтіп. Қорықпайсың ба сахнадан?
Сосын тағы бір өнерің бар екен, сенің менің естуімше, көркем сөз байқауына қатысқан екенсің. Өлең оқисың, яғни. Иә. Поэзияны жақсы көресің ғой, иә? Ол байқауға кімнің өлеңімен шықтың? Өз ұстазым Дана апаймен шықтым. Қандай өлең оқыдың? Ана жайлы ойласам. Егер өлеңді сұрамай қояйын, өзіңнің анаң жайлы ойлаған кезде, қандай-қандай сөздер ойыңа оралады? Анамды сағынғаным, ана туралы ойлағаным, ананың сүйіспеншілігін ойлағаным. Ой, айналайын. Сенің осы скрипка аспабын таңдауыңа анаңның ықпалы болды ма? Иә. Не деді мамаң? Анам, саған скрипка өте келеді. Сен скрипканы жас көреді екенсің, сол үшін скрипканы таңдаймын деді. Ал сен өзің таңдадың ба скрипканы? Иә. Расында да скрипка саған өте жарасып тұр. Екеуің бір-біріңе ұқсайтын сияқтысыңдар. Рахмет. Үлкен сахнадан көрейік өзіңді, айналайын. Жолың болсын. Рахмет.